елбасы қазақстан республикасы экономика және бюджеттік жоспарлау министрін қабылдады ерболат Тосаев министрліктің биылғы 10 айдағы қызмет қорытындыларын және мемлекет басшысының үкіметтің кеңетілген отырысында берген тапсырмаларының орындалу барысы туралы баяндады ол аталған кезеңде еліміздің жалпы ішкі өнімінің өсімі 5,8 бүтін пайыз ал жыл қортынсы бойынша болжанған алты көрсеткішке қол күтіліп отырғанын атап өтті кездесу мемлекет басшысы қаралған мәселелерге қатысты нақты тапсырмалар берді